Саламатсыздар ма, құрметті оқырмандар. Бүгінгі сабақта тригонометрияның бір есебін қарастыратын боламыз. Есеп 75 градустың косинусын кестесіз және калькуляторсыз есептеңіз. Есептің шешуі. Біз 75 градусты косинустар мен синустарының мәндері белгілі болатын бұрыштар арқылы өрнектеуіміз керек. Біз қандай бұрыштардың синустарын, косинустарын білеміз. Еске түсірейік. 0 градустың, 30 градустың, 45 градустың, 60 градустың және 90 градустың. Демек, осы аталған 5 мәннің ішінен кез келген екеуі арқылы 75 градус өрнектеледі ме? Сондай өрнектелетін мәндерді тауып алып, формуларды қолдануымыз керек. 75 градус дегеніміз ол 45 пенен 30 градустың қосындысы. Олай болса, біз косинус альфа плюс бетта тең болады. Косинус альфа көбейтілген косинус бетта минус синус альфа көбейтілген синус бетта деген формуланы қолдана аламыз. Бұл формуланы қысқаша қосынның косинусының формуласы деп атайды. Енді осы аталған формуланы қолданып көрейік. Косинус 75 градус тең болады. Косинус 45 градус плюс 30 градус тең болады. Мына қызылмен жазылып қойған формуланы қолданамыз. Бізде альфаның орнында 45 градус, беттінің орнында 30 градус тұр. Олай болса, косинус 75 градус тең болады. Косинус 45 градус көбейтілген косинус 30 градус минус синус 45 градус көбейтілген синус 30 градус. Біз 45 және 30 градус бұрыштарының косинустары мен синустарының мәндерін білеміз. Егер ұмытып қалсақ, кестені қарап алайық. Енді апарып орындарына қоямыз. Косинус 45 градус 2-ден төресті 2, косинус 30 градус 2-ден төресті 3, синус 45 градус 2-ден төресті 2, синус 30 градус 2-ден 1. Екі бөлшектің де бөлімдері 4, ортақ бөлім 1-ден шығып тұр. Төресті 2 көбейтілген төресті 3. Түбірлер мен амалдарды еске түсірейік. 2 көбейтіледі, төресті 6 болады. Төресті 2 көбейтілген 1, ол төресті 2 болады. Мына минус таңбасы тұр. Біз білеміз, кез келген санды бірге көбейтсек, сол санның өзі шығады. Сонымен есептің жауабы төресті 6 минус төресті 2 бөлінген 4. Бұл косинус 75 градусының мәні екен. Сонымен, құрметті оқырмандар, біз бүгінгі сабақта тригонометрияның бір есебін толық талдадық. Дәлірек айтқанда, 75 градустың косинусын кестесіз, калькуляторсыз есептеуді жасадық. Ол үшін біз 75 градусты косинустар мен синустардың мәндері белгілі болатын 45 және 30 градус арқылы өрнектеп, мына жоғарыда көрсетілген қызылмен жазылып қойылған қосынның косинусының формуласы деп аталатын формуланы қолданып, әрі қарай есептедік. Сіздерге барлығы түсінікті болды деп ойлаймын. Егер материал ұнаса, лайк қойуды ұмытпаңыздар. Зейін қойып тыңдағандарыңыз үшін көп көп рахмет. Келесі кездескенше.